Сәлем, достар! Біз бүгін Майнкрафт туралы түсірейін деп шештім. Мен бүгін кәдімгі Майнкрафт ойнаймын, выживание. Енді біз Майнкрафтты кәдімгі выживание бері арнайық. Мен арнап қоймадым. Кәдімгідей, аха. Оның сундук ондайлар қоспаймын. Айтпақшы, мыналарды бүйте салайықшы, егер достарым кірсе, телепорт жасау дегендей. Бұл видео серия болады да, серия бүйтпейді. Әртүрлі серия андай мындай болады, короче. Мынау бұл бірінші сериясы болады. Енді күтіп сіздер күтіп отырғанша, так что мен стопқа қояйын, сосын сіздер бір секунд сияқты болады. О, міне, болды. Келдік және де кеттік, бастайық біз. Ең бірінші, конечно, не істейміз? Дұрыс, ағаш жинаймыз, өйткені ол ең важный элемент. Уху деп қояды. Қазір мен сізге бір мен новый Майнкрафт жазбап едім, сол қандай нәрселер бар, қазір күте тұрыңыздар. Настройкидан бір нәрсе қосып жіберейік. Новый Майнкрафт, так что лага болып қалуы, лага андай мындай сондайлар болып қалуы мүмкін. Тағы қосып қоямыз да, тағы да эмоция деген бар, мынаны басамыз, потом міне, та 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 та, осындай бар, сосын мындай сен дейтін бар, тағы да сосын шапалақтайтын бар, әртүрлі сондай, тағы да сәлем дейтін. Новый Майнкрафтта, короче, осындай нелер бар екен. Новый Майнкрафт, менің ойнайтын Майнкрафтым 1.16.201, ең новый Майнкрафт, короче, соны жазып алдым. Сол бұл жақта көп лага болады деп ойлаймын. Қазір күте тұрыңызшы, ананы қосып жіберейін алдыға. Болды, алдыға қойдым. Короче, ағаштан біз дубовый доска істейміз. Ол дубовый доскалардың бәріне верстак істейміз. Ол верстакты жерге қоямыз. Одан верстактан асамыз. Сосын ол доскалерден біз палка істейміз. Одан қайтадан шығамыз. Ойбай. Одан қайтадан шығамыз. Одан кіреміз. Одан теркі істейміз. Одан теркіден қайта тағы да топор істей салайық. Керек болып қалады. Короче, болды. Ой, все. Мынау керек емес. Ей, олай қойылған жоқ. Қайттым ғой, новый версиясын және қатады. Ал енді қойылған. What? А, шахтаға жолу керек тезірек. Уху. Мен бұны серия серия қыламын, сонда бір сағат бүйтіп ойнап отырған қарамайсыздар точно, так что серия серия қыламын, пожалуй. Айтпақшы, мен бір нәрсені сұрауды ұмытып кеттім сіздерден. Сіздер уже біліп тұрған шығарсыздар менің не сұрағым келіп тұрғанын. А? А, сіздер біліп тұрған шығарсыздар мен не сұрайын деп тұрғанымды. Конечно же, мен каналға подписаться етіп тұрыңыздар дегім келіп тұр. Өйткені мен енді арнағам каналымды, ноль подписчик енді. Өтініш, подписаться етіп тұрыңыздар. Ол кезде мен бұл ролик сіздерге ұнаса, ол кезде мен тағы да бір сериясын жіберетін боламын. Аха, төрт лайк не жиналса, ол кезде мен новый сериясын түсіретін боламын. Аха, ал енді болды, ойнай берейік. Өтініш, лайк басыңыздар, подписаться етіңіздерші. Сол кезде осындай роликтерді көретін боласыздар. Достар, мен күлгім келіп тұр ше, өйткені дос қасымда қазір не бауырым отыр да, ол жаңа жаман күлгісі келіп ана жаққа стопқа қоя тұрдым, ана жаққа ұшып кетіп қалды ғой, мен де қарқылдап күліп алдым, дәл қасымда отыр. Ой, жаман күлгім келіп. Неге кеттім, мен қаспаймын. Кет, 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 кет. Овечка, привет. Тебе бомбони. Оу, оу. Ю, у, у. А я тут. Кеттік, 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 кеттік. Мен стопқа қоя тұрайын, сіздер өздеріңіз қазір шахта ма бір нәрсе, короче, железо ма бір нәрсе тапқан көрсететін боламын. О, достар, біз уголь тауып алдық. Я, уголь, көмір ғой. Негізі жаңа ғана мына жерлерде сразу уголь тауып алдық. Ол енді кәдімгідей күшті болды, сразу уголь тауып алғанымызға. Енді біз факел істейміз, короче. Өзі сіздер Майнкрафт ойнаған болсаңыздар, короче, білесіз. Как глупо. Ойбай, зачем мне мои проблемы? Пусти волосы. На всякий случай. Кастомный. Енді зомбиларды өлтіргісі келді мені, бірақ мен өзін өлтіремін. Өліп қалсын. Ойбай, астымызда қайтадан аяқта дүре тұрса. Аха, демек олар уже мына жақта болу керек деп ойлаймын. Иә. Жетемін. Пожалуйста, пожалуйста. Онда мына жаққа қойып көрейік. Ой. Ойбай. Құры бар. Ой, құры, құры маған қара. Оны сүйіп ұстау. О, темір. Ана, темір бәрі тұр ғой. Ё-моё. Біреу-ақ. Шықпады. О, ана жақта бір желе де бар. А, иә, міне. Айтпақшы, осымен біз өзіміздің, ойбай, қақты. Осымен біз өзіміздің видеомызды аяқтаймыз деп ойлаймын. Ол жақта білесіздер қанша лайк жинау керек екенін. Жаңа новый сериясы үшін. Вообще менде канал болған да жоқ. Сонымен біз видеомызды аяқтайтын боламыз.